الرحمن الرحيم. السلام عليكم ағайын туыстар, құрметті бауырлар, мұсылман қауым. Көп күткен, аса күткен мінекей Алла Тағаланың бізге екі мейрам қылып белгілеп берген. Соның бірі болған Құрбан айт мейрамына да аман-есен жеттік. Алла Тағала баршамыздан осы Құрбан айт күні жасаған құлшылық ғибадаттарымызды, құрбандықтарымызды қабыл етсін. Бұл мейрамның ерекшелігі құрбан шалудан бөлек Алла Тағалаға жақындаудың бір себебі болмақ. Өйткені құрбан деген сөздің өзі араб тілінен аударған кезде Алла Тағалаға жақындау деген мағынаны білдіреді. Әрбір исі мұсылман осы құрбан айт күні құрбандық шалып, дастархан жайып, ақсақалынан еңбектеген сәбиіне дейін қуанышқа бөленетін бір мереке. Сондықтан Алла Тағала осы құрбандық мерекесін жақсылап пайдаланып, Алла Тағалаға жақындап, құрбандық шалып, жақсылап өткізуді Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Және де осы құрбан айт күні бүкіл мұсылман қауымы таңертеңнен ерте тұрып, ғұсыл дәретін алып, мешітке келіп, айт намазын оқып, бір-бірімен дидарласып, сәлемдесіп, бір-бірінің разылығын алатында мейрам. Сондықтан осы мейрам елімізге, жұртымызға, халқымызға тек қана жақсылық алып келсін, құрбан айт мүбарак болсын, еліміз тыныш, халқымыз аман, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын.